Арнамызға жаң қосылған көрермен болса армысыздар дейміз. Бүгін біздің студиямызда қонақта Ернұр корпорациясының редакторы Ләззат Ахметова және Ернұр KZ сайтының журналисі әріптесіміз Қарашаш Дүйсенбай. Студиямызға қош келіпсіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет. Жақсы болуының себебі де жоқ емес. Саналы күндер бұрын осы баспасөз ақпарат құралдары өкілдері арасында өткен айтулы Спартакиада, иә, бас жүлдені қанжығаларыңызға байлап алдыңыздар. Осы жөнінде толығырақ ойсайықшы. Қалай дайындық, қалай өрбіді? Дәл осы жеңісті бағындыруларыңыздың, жеңістің төрін бағындыруларыңыздың құпиясы неде? Ләззат ханым, сау болыңызға. Бізде дәстүрлі Спартакиада жыл сайын біздің корпорацияның қызметкерлері ат салысады бұған. Қызу дайындықта боламыз, кәдімгі шеберлер сияқты шыңдалады қызметкерлеріміз. Алдына дайындаласыздар ғой, иә? Иә, басшылығымыздың қадағалауымен кәдімгідей дайындық өтеді бізде. Биыл командалық есепте бірінші орын алдық. Футболдан қыздар арасында бірінші орын алды, ерлер арасында бірінші орын алды, баскетболдан жаңағыдай бірінші орын алды. Басқа Спартакиададан бірінші орын алды, сонымен бір қола және бір күміс бар бізде. Ол сіздер күткен жеңіс па? Дәл қазір қандай әсердесіздер мәселеңе? Иә, біз алдына сездіңіздер ме? Бүгін біз жеңеміз ау. Біз жеңуді үйреніп қалғанбыз. Өйткені біз таңғы сағат 8-ден бастап басшылықпен бірге, ұжыммен бірге ауызбіршілікте дайындық жүргіздік, жаттығу болды кәдімгідей. Сондықтан жеңілеміз деген бізде ой болған жоқ. Сол үшін де дайын болдық деп ойлаймыз. Бек белесті бағындыру болды, иә, ойда. Ал қаламмен қатар спорттық қатар алып жүру қаншалықты оңай немесе қиын? Салмағы қанша? Сонда уақытты қалай тиімді пайдаланасыздар? Таңертең жұмысқа барасыздар. Қай уақытта спортқа ден қоясыздар? Таңертең сағат 8-де бірінші жаттығу болады бізде, сағат 9-ға дейін. 9-ға дейін барлығы жиналып жұмыла. Барлығы жиналып Аламан спорт кешенінде футбол алаңы бар, сол жерде дайындықтар жүргіздік. Таңғы сағат 8-де барлық ұжым оған жиналады, ал сағат 9-да жұмысқа кіріседі ары қарай. Осы орайда айтып кетейін, бізде Ернұр корпорацияның өзінің Аламан спорт алаңы бар да. Ол жерде 4 стадион бар бізде, кәдімгі талапқа сай футболға арналған стадион бар. Сол жерде бізде ерлер де қыздар да барып шыныға алады. Қай спорт түріне шыныға алады? Жүзу, бәлкім баскетбол, футбол? Футбол. Ол жерде бұл Аламанда ғой, ол жерде футболмен тек ойнайды. Ал өзімізде басқа нелерге барып, баскетбол ойнайды, волейбол ойнайды. Бәрекелді дейміз. Ернұр корпорациясы деп бір ауыз сөзге сыйдырғанымызбен ауқымы кеңейіп жатыр күннен күнге. Мәселен, басылым әу басты, баспахана болып ашылғанымен кейін бір қатар саланы қатар алып жүр сайт. Сайт ашылды, сондай-ақ бір қатар өзге де мекемелерді жасағына енгізіп жатыр. Ләззат ханым, өзіңіз айтып беріңізші, Ернұр корпорациясы дегеніміз не? Қызмет құзыреті қандай? Аясына бүгінде қандай мекемелер еніп отыр? Ернұр корпорациясы 1994 жылы өз ісін бастаған, тайтайлап, адымдап. 24 жылдың жүзі болыпты, иә? 24 жылды еңсеріп, бүгінде ауқымын кеңейткен корпорация болып қайта құрылды. Алғашында Ернұр пресс баспасөзі бар, жаңағы типографиясы бар, сондай кішігірім мекеме болатын. Бүгінде 8-ге жуық басылым бар бізде Ернұр престе, 300 мыңға тарта тиражымыз бар жылына шыққанда, бірнеше оқырманға ұсынылатын газеттеріміз бар. Қандай басылымдар жарық көреді осы дәлесі баспаханада? Бізде отбасылық Алтын босаға деген газетіміз бар. Мектеп жасындағы оқушыларға арналған Алтын сандық деген басылымыз бар. Медицинаға байланысты Жүз жасаңыз деген газетіміз бар. Жаңа дастарханның сән келтіретін Берекелі дастархан деген газетіміз бар. Сонымен қатар Алтын босаға кезет деген журналымыз бар. Бүгінде оны оқырмандары уже Қазақстанның түкпір-түкпіріне танылған іздеуіндегі сұраныстағы басылымдар деп айта аламын. Мәселенке Алтын босағаның өзінің жалып тиражының өзі 30 мыңнан асады. Біздегі ол ірі жаңағы тираж болып есептелінеді. Сұранысқа ие қоғамын, е? Сұранысқа ие, иә. Одан бөлек жақында біз Ернұр KZ ақпараттық порталын аштық. Ол ашылғанда 5 ай болғанымен уже рейтингісі жоғары. Ол жерде мен былай айтатын едім, бір отбасыға керекті барлық мәліметті KZ-тен табуға болады, жаңағы сайтымыздан табуға болады. Ол жерде ақпаратта қамтылған, оқиғада қамтылған, жаңағы дастархан ас мәзірі де бар, денсаулыққа қажетті барлық кеңестерді қамти алады.
кірген оқырман қайтып шыға алмайды десек те болады. Ақпаратқа қанығып шығады, иә? Бәрекелді дейміз. Ал Қарашаш ханым, өзіңіз айтып беріңізші, ашылғанда небәрі 6 айдың жүзі болды, қателеспесем, иә? 5 айды аяқтап жатырмыз. 5 ай болды. Дәл осы уақыт аралығында сайт қандай да бір қиындықтарды басынан өткерді ме? Себебі тай-тай басудың өзі оңай емес бүгінде медиа саласында, иә? Бүгінгі бағындырған белесі қандай? Қаралымы қаншаға артты? Біз сайттың жұмыс барысында қиындық болды деп айта алмаймыз, жұмыс ашылғаннан кейін. Өйткені біз ашылғанға дейін бір шама жұмыстар жасалған, оның контенттерімен айналысқан. Яғни бұл бірден пайда болған өнім, бірден пайда бола қойған жоқ та сайт. Оған дейін біздегі жаңа қызметкерлер жұмыс істеді. Енді басшылықтың идеясы болу керек. Сонымен бірге біздің бас редакторымыз Әмина Уәлиханқызы бар. Сол кісі қазір жіктеп, әркімнің өзінің тапсырмасын беріп отырады. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, сіздер қалам бен мақала жазып жүріп, қалай спортты меңгересіздер деп. Қарап отырсаңыз, Ернұрдың өзі көп векторлы да. Медиада бар, газетте бар, журналистер де сондай көп векторлы. И біздің сайтымызда дәл сондай. Себеп жаңа айтып кеткенде, Ләззат ханым, ол жерден негізінен бағыты ақпараттық сайт. Ода 10-нан асам, 10-ға жоқ журналистер қызмет етеді. Одан бөлек аймақтарда тілшілеріміз бар. Оңтүстіктегі кез келген жаңалықты алғашқы болып естуге, оқуға сол жерден мүмкіндік бар. Жақында біз сайтымызға аудио және бейне нұсқаларды да қосуды жоспарлап отырмыз. Ал мақсаты қандай, е? Бағдар қандай? Мәселен, бір сайттар ақпараттық болады, ал екіншісі жаңағы бір ойындарды қосып, оқырманды қызықтыру үшін өзге де салаларды қамтуға тырысады. Негізгі бағыты жаңа айтып кеткенімдей ақпараттық. Қазір ақпарат айдыны медиа ол жерде көп та ойыншылар. Сондықтан біз ол жерде өзіміздің ерекшелігімізбен келдік деп айтсақ болады. Жаңағыдай аудио, бейне жазбадағы жаңалықтарымызды ұсынамыз алдағы уақытта. Одан бөлек шынайы ақпарат жеткізу. Жаңа өзіңіз эфирге дейін айтып кеттіңіз ғой, қазір сондай бір өсек жазатын сары басылымдар көп деген сияқты. Солардан ерекшелік болу үшін біз ресми ақпараттарды жазамыз және оған міндетті түрде дәлелмен жаңағы хабарласып, шынайы ақпараттарды жеткізуге тырысамыз. Одан бөлек жаңа айтып кеткенде тек қана ақпарат емес, жалпы сіз кірген кезде жас сұлу қызсыз, иә, өзіңізге ол жерден жаңалықты да оқи аласыз, қалай күтінуді де оқи аласыз, жігітпен қалай сөйлесу психологияны да оқи аласыз, ертең қалай балаңызды тәрбиелеу жөнінде балаға арналған тәрбиені де оқуға болады. Сондықтан жаңа айтқандай көп векторлы сайт деп айта аламыз. Ал бүгінгі қаралымы көрсеткіші қандай болып отыр? 5 айдың ішінде біз үздік елулікке кірдік. Дәл қазір сол шаманы ұстап тұрмыз. Бұйыртса алда жоғары ондықтан көрінеміз деген жоспарымыз бар жылдың соңына дейін. Байқап отырсам, Ернұр корпорациясында маркетинг саласында жақсы дамыған сияқты. Өздеріңіздің басылымдарыңызды жаңағы оқырманға ұсынатын арнайы дүңгіршектеріңіз бар екен. Осы жөнінде Ләззат ханым толығырақ ойысып айтып беріңізші. Ол қандай дүңгіршектер, қандай мамандар жұмыс жасайды? Себебі жаңа ғана бір басылымның атын атап бердіңіз, жаңағы оқырмандарының саны көш бастап тұр, иә? Иә. Бізде Шымкент қаласында екі үлкен жаңағы көтерме дүңгіршегіміз бар. Одан бөлек 35 дүңгіршек бар бізде. Ол жерде газеттер, жалғыз Ернұр корпорациясының газеттері емес, басқа да республикалық шетелдің басылымдары сатылады. Барлық ауданда бізде осы Түркістан облысының барлық аудандарында арнайы бөлімшелеріміз бар. Ернұр Пресс-тің бөлімшелері бар. Олар сол ауданның жазылуымен, жаңаға басылымдарда жеткізумен, таратумен айналысады. Бүгінде Ернұр корпорациясы 300-400-ге жуық қызметкерлерді жұмыспен қамтып отыр. Ауқымы өте кең. Жаңағыдай бізде типографиямыз бар деп айтып өттік. Ол жерде Ситилайн соңғы үлгідегі машинамыз бар. Жаңағы техникасы. Ол бір сәтте бірнеше мыңға жуық газеттерді басып шығара алады. Штаттық бірлікті толығырақ айтып беріңізші, корпорация болғаннан кейін көбіне қандай мамандарды жұмысқа қабылдайсыздар, қандай мамандар тапшы, қандай мамандар жұмыс жасайды? Бізде есеп қисап бөлімінде өз ісінің мамандары жұмыс жасайды, бізде қызметкерлер өте көп. Бізде 5 жыл, 3 жылдық деген жаңағы еңбек өтілі жоқ. Бізде барлығы табанды 15 жылдан жоғары қызметкерлер еңбек етеді. Журналистер бар ол жерде.
типографияның өзінде, өз жаңағы сынның мамандары жұмыс жасайды. Мәселен, дәл осы баспаханада өзіңіз айтпақшы, типографияда біздің Рабат, Оңтүстік Рабат басылымдарда жарық көреді. Осы жөнінде айтып беріңізші, қанша маман жұмылдырылады дәл осы баспахананың өзіне? Баспахананың өзінде бірнеше бізде техникалар қамтылған. Әр техникада өзінің бригадалары бар. 10 шақты адамнан құралған 4-5 бригадамыз бар. Олар кезекті ауысыммен жұмыс жасайды, күндізгі ауысымда жұмыс жасайды, түнгі ауысымда жұмыс жасайды. Бізде корпорацияда күндіз түні жұмыс тоқтамайды. Ал қандай мамандар тапшы қазіргі уақытта? Болады ма? Мәселен, өзге саланы меңгеріп келген, бірақ дәл осы салаға жаңа қауқарлы, иә? Соны даярлап қайта өз осы мамандыққа баулу деген сияқты, иә? Бізде жас мамандар да болады. Оны кәдімгі тәжірибелі мамандар өздері ебіне қарай, ептілігіне қарай икемдеп үйретеді. Ол қандай мамандар? Көбі тапшы болып жатады. Арнайы өздеріңіз дайындап алатын? Жоқ, менде тапшы болады деп айта алмаймын. Осы корпорацияда істейікші, жұмыс жасайықшы деп келетіндер болады. Қызығушылықпен, иә? Иә, қызығушылықпен келетіндер болады, бірақ оларды үйретеді. Тәжірибе алмасқан түрде арнайы дайындаймыз деп айта алмаймын. Журналистер де солай, есеп бөліміндегі қызметкерлер де солай. Жаңағы дүңгіршіктерге қабылдайтындар да жаңағыдай есептен, саудадан хабары барлар жұмыс жасайды. Бәрекелді. Қарашаш ханым, қарап отырсақ, сайттың өзі сан саланы қамтиды екен, бірі ғана емес, өзіңіз айтпақшы, кірген оқырман ойда жоқта сол ақпараттың ортасынан табылады деп. Журналистерге қандай талап қойылады? Өзіңіз сол ақпараттық порталдың тілшісісіз, қандай қиындықтар болады, немесе қандай қызығы мен шығы қатар жүреді ғой саланың? Сан саланы қамтуда, мәселен, қандай ізденіс қажет, қандай жауапкершілікті жүктейді өзіңізге? Ернұр корпорациясына келген кезде, мен сайт ашылған кезде келдім, негізінен. Тәжірибеңіз бар ма еді? Оған дейін ба, мен иә, сайтта жұмыс істедім Астанада. Айкерім кезет деген атақты сайт болған, сол сайтта жұмыс істегенмін. Сондықтан сайтпен жұмыс істеу мен үшін таңсық болған жоқ. Одан бөлек біздегі мамандар, жаңа айтқандай, психологияда, психологиямен бірге, журналистикамен бірге психологияны меңгерген адамдар жазады. Тәрбиені де солай, жаңағы тәрбие туралы мысалы мен жазбаймын. Керісінше, жаңағы 40-50-дегі журналист апай, бала өсіріп отырған, бала тәрбиелеп отырған, келін түсіріп отырған деген сияқты. Яғни, бұл жерде біз тек қана жазып, соны бір нәрсені аудару емес, практикамен ұштастыра отырып, егер сіздер оқысаңыздар, түсінесіздер, оны міндетті түрде әңгімемен жаңағы, оның негізі қайдан шықты деген нәрселер түсіндіріледі. Мысалы, салт дәстүр туралы жазылған кезде де, үйден үйге сықыруға болмайды деп айтады, бірақ неге екенін көпшілігі білмейді. Осындай нәрселерді біздің сайттан былай қараған кезде оларға мән бермейтін сияқтысыз, бірақ шын мәнінде сұраса білмей жатады, иә, көбісі. Неге басты жаңағы қай мүшені кімге беру керек екен деген сияқты нәрселерді көбіміз айтамыз, иә, болмайды, олай істеуге болмайды, былай істеу керек деген сияқты, бірақ мән мағынасына жіті мән бермейміз. Ал олардың барлығын зерттеген, салт-дәстүр кітабын оқыған, жаңа айтқандай психологияны оқыған әр маман өзі жазады. Бізде жаңағы бір адам барлығын жазады деген жоқ, әр рубрикаға өзінің саласы бар. Сіз қай саланы қамтып жүрсіз? Мен шоу-бизнес және бизнес салаларын жазамын. Айтыңызшы, сол сіздің мақалаңыз қоғамның сұранысына ие болу үшін, оқырманның талғам талабына сай болу үшін қандай тәсілді қолданасыз? Әр журналистің өзіндік тиімді тәсілі болады, әдісі болады, иә? Қазір енді негізінен мойындау керек, тақырып қой тартатын адамды да жаңағы айтады ғой. Бірінші көрген кезде енді жүз таныс болып қаласың деген сияқты. Сол сияқты мақаланың да жарты жақсы тақырып, жарты мақала деген бар да. Сол үшін енді шамалы жұртты ойландыратын, ішіне кіргеннен кейін ақ деп бір саныратындай тақырып табуға тырысамыз негізінде. Қазір, иә, міндетті түрде көбінде енді мен танымал адамдармен сұхбаттарымды жариялаймын сайтқа, көрсеңіздер болады. Сол кісілердің өздерінің айтқан жаңағы ой пікірлерін береміз тақырып қолып. Одан бөлек, енді ең тұшымды жері беріледі ғой, жаңағы ең біздің ұстанатын мақсатымыз сол жақсы тақырып, жарты мақала. Демек, жақсы тақырыппен сіз
ойымыздың жартысын жеткізуімізге болады деген сөз. Мінекей Ернұр кезет сайтының басты оқырманды тартудағы тәсілі. Ал Ләззат ханым, қарап отырсақ, қаншама адамды жұмыспен қамтып, сондай-ақ қаншама өнімді қауқарлы корпорация Ернұрдың өзі. Техникаларды қайдан алады, сондай-ақ қанша жылына өнімді өндіруге қауқарлы? Шикізатты қайдан аласыздар, әрбір өнім үшін? Бізде техникалар шетелден алынады. Оны меңгеру үшін біздегі қызметкерлер арнайы сол елге барып, оқып, тәжірибе алмасып, ол жақтың мамандармен тәжірибе алмасып келеді. Ол бір айға, екі айға созылуы мүмкін. Оның қаржылығын басшылығы өзі реттеп, өздері шешеді, өздері ертіп барып, тікелей танысып, мамандармен жаңағыдай техниканың жұмыс жасау тәсілін үйреніп келеді. Ал шикізат қайдан алынады? Мәселен, бір ғана басылымды жасау үшін қағаз қажет, сия қажет деген сияқты, иә? Әлде шетелден алып келе ме оны да? Олардың барлығында, иә, сол шетелден алып келеді. Арнайы жаңағы там-тұмда алып келмейді, оны бірнеше нетіп алып келеді. Қарашаш ханым, осы орайда мынандай бір сауал туындап отыр. Мәселен, әрбір сайттың ерекшелігі сол болса керек, ақпараттан мезет мүлт кетпеуді, үнемі ізденісті, жауапкершілікті, қателікті кешірмейтін деген сияқты өзінің талап ережесі болады. Айтыңызшы, мәселен, сол өзге дәл қазіргі уақытта ақпараттың дәуірі, өзге сайттардың дамып белең алып жатқан дәуірі, иә. Мәселен, солардың қалыс қалмау үшін, үнемі ақпаратты лезде сол арада жарық көру үшін не істейсіз? Әлде күні-түні сайтта отырасыз ба? Қанша уақытыңызды өз жұмысыңызға арнайсыз? Негізі сайттың жұмысы, иә, жаңа айтқандай, ол таң сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін уақыт емес, 24 сағат жұмыс істеуді талап етеді. Жаңа айтқанымдай, бізде тек қана жаңа бір бөлмеде отырып алып 10 журналист жаңалық жазып жатқан жоқ, әр аймақта біздің өзіміздің меншікті тілшілеріміз бар. Сондықтан олар бізге хабарды, жаңалықты бірінші жеткізеді, біз соны жариялап отырамыз. Және СММ бойынша жаңағы оны Facebook, басқа әлеуметтік желілерде тарату бойынша, иә, 24 сағат жұмыс істейміз негізінен. Бәрекелді, расында да. Өйткені ашылғанына 5 ай болған сайттың енді көпшілігінен, мысалы, қарасаңыздар, кейстардан 50-ші орынға 5 айдың ішінде көтерілу, иә, үлкен жетістік. Расында да қызығып марқайып отырған жайымыз бар әріптестеріміздің жетістігіне. Ләззат ханым, өзіңіз дәл осы корпорацияның білікті әрі тәжірибелі маманысыз, иә? Осы орайда біздің патша көңілді көрермен қауымның алдында дәл осы корпорацияның алдағы жоба жоспарымен бөліссеңіз. Бізде тың жоспарлар көп. Біздегі қызметкерлер де, басшылықтар да бір жерде тоқтап қалып, қамтып қалып, тоқтап қалғанды қаламайды. Үнемі ізденісте, үнемі жаңа идеялармен, кімде қандай идея бар, ортаға тастаңдар деп бізде бас қосып, барлығымыз пікір алмасып, ой бөлісіп отырамыз. Жаңа идеялар өте көп. Алдағы уақытта бізде кино шығаратында, жаңа кино түсіретінде бірнеше ойларымыз бар. Күтіңіздер, жақсы жаңалықтарды күтіңіздер. Алдағы уақытта қуанышымызбен бөлісеміз. Міндеттерді дәл осы қуанышы жаңалықтардың куәгері болып жүре берейік. Қарашаш ханым, тақырыпқа алып қосарыңыз болса, немесе мереке қарсаңында әріптестеріңізге жолдар ақ жарма тілегіңіз болса, мархабат дейміз. Барлық оңтүстіктің және еліміздің журналистерінің, әріптестерімізді мерекемен құттықтаймыз. Тек қана шындықты жазайық, жақсы жаңалықты көбірек жазайық деп айтқым келеді. Тек қана жағымды жаңалықпен. Өзіңізді мерекемен құттықтаймын. Бәрекелді, рахмет. Тек қана жағымды жаңалықпен жүздесе берейік. Алдағы уақытта жоба жоспарларын жүзеге асын, біз соның куәгері болып әрдайым қастарыңыздан табыла берейік дейміз. Алдарыңыздағы Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін Оңтүстік Рабат газеті және Отырар телеарнасы ұжымының атынан қабыл алғайсыздар. Құрметті көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта Ернұр корпорациясының редакторы Ләззат Ахметова және Ернұр кейзет сайтының журналисі әріптесіміз Қарашаш Есенбай болды. Арнада қалыңыздар.